Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының жергілікті филиалында кезекті мәрте ашық есік күн өтті. Осымен екінші рет ұйымдастырылған шарада мамандар тұрғындарға жаңа қызмет түрлерін таныстырды. Енді адамдар бүгіннен бастап зейнетақы шотын ашу, төлемдерді қабылдау және тағайындау сынды жұмысты электронды түрде атқара алмақ. Толығырақ келесі бейнематериалымызда. Қазіргі таңда бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының жергілікті филиалында 345 мыңнан аса салымшы бар. Аталған ұйымға жерлестеріміздің зейнетақы жарналары әр ай сайын аударылып тұрады. Соңғы мәліметке сүйенсек, солтүстік қазақстандықтардың жалпы жинағы 180 миллиард теңгеден артыпты. Қаржы институты өз клиенттеріне электронды түрде жарнаның түсуі, инвестициялық табыстың есептелуі жайлы мәліметтерді уақытылы жеткізіліп тұрады. Бүгінде өңірдегі 95 мың салымшы онлайн тәртібінде ақпарат алады екен. Айфон мен түрлі нелерге, гаджеттерге арналған бізде ЕНПФ мобильді қосымша бар, ұялы қосымша. Соны әрбір салымшы тегін Play Market немесе басқа интернет дүкендері арқылы жүктей алады. Соны болашақта қолданып, өз зейнетақы шоты туралы ақпаратта ала алады. Тағы қорының ірі филиалдарында мынандай ақпараттық киоскілер жұмыс істеп тұр. Елімізде мұндай қондырғының тек 10 данасы бар. Бұл аппарат арқылы келешектегі болжалдық зейнетақы мөлшерін оңай білуге болады. Адамның болжалдық зейнетақысын білігі үшін оның туған жылын міндетті түрде экранға жазамыз. Мен өзім 29 жылы дүниеге келген азаматшаны мысал қалдым. Оның орташа жалақысы 60 мың теңге деп аламыз. Бұл айлық еңбек ақысы. Оның және де еңбек өтілі 20 жыл. Сонымен есептей келе 2017 жылы зейнетке шығатын азаматшаның зейнетақысы 64 мың теңгені құрады. Қаржы институтының жергілікті филиалы тұрғындарға жаңа қызмет түрлерін түсіндіру үшін әр 90 сайын ашық есік күнін ұйымдастырады. Бүгінгі жиын бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры әрбір салымшы үшін қолжетімді тақырыбында өтті. Отырыста маусымның 30-нан бастап қабылданған өзгеріс сөз болды. Бүгінен бастап 3w.npf.kz сайтындағы электрондық қызмет көрсету бөлімі мен жеке кабинеттерде жаңа сервистерді жүзеге асыруға болады. Міндетті зейнетақы жарналарын есепке алу бойынша жеке зейнетақы шотын ашу жөнінде өтініш беруге мүмкіндік бар. Және мерзімсіз бірінші екінші топтағы мүгедектер өздерінің зейнетақысы төлемдерін мерзімінен бұрын алуға да өтініш бере алады. Тағы жиында шілденің бірінен бастап ортақ зейнетақы мөлшері 11%, ал базалық 13%-ға артатындығы жайлы айтылды. Байболат Бектемірұлы, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.